everyone, how are you? Welcome to Online English KZ. Сәлем достар, сіздермен бүгін Online English KZ. Бүгін біз сіздермен отбасыға қатысты сөздерді үйренетін боламыз. Family, отбасы. Family, отбасы. Ал енді отбасы мүшелерін айтып өтейік. Mother, ана. Mother, ана. Father, әке. Father, әке. Ата-ана, parents. Ата-ана, parents. Ал егерде сіздер өзіңіздің туған әпкеңізді, сіңіліңізді, қарындасыңызды ағылшын тілінде айтқыңыз келсе, ол sister болады. Sister, әпке, сіңілі, қарындасы. Sister. Ал егер туған бауырыңыз, аға, іні, оны біз ағылшын тілінде brother деп атаймыз. Аға, іні, brother. Grandfather, ата. Grandfather, ата. Grandmother, әже. Grandmother, әже. Ата мен әжені қосып айтсақ, grandparents. Ата, әже, grandparents. Туыстарымыз ағылшын тілінде relatives болады. Туыстар, relatives. Relatives. Бірінші, әпке, тәте, әпшелерімізді айтатын болсақ, ол ағылшын тілінде aunt. Әпке, тәте, әпше, aunt. Туысқанды қатынасқа келетін болсақ, олар сіздің анаңыздың, немесе әкеңіздің қарындастары, немесе сіңілдері, немесе әпкелері ағылшын тілінде aunt болады. Орысша айтқанда aunt, тетя. Aunt, тетя. Дәл осындай туысқанды қатынас, бірақ еркек кісіге болатын болса, сіздің анаңыздың, әкеңіздің інілері, немесе ағалары ағылшын тілінде uncle болады. Uncle. Орысша айтқанда uncle, дядя. Uncle, дядя. Енді осы uncle мен aunt'тың балаларының бәрі сізге cousin болады. Ал егерде сіздің туған ағаңыздың, әпкеңіздің балалары қыз болса, олар сізге niece болады. Niece, племянница, орысша айтқанда. Niece, племянница. Ал егер туған әпкеңіздің, ағаңыздың ұл балалары сіздерге племянник болады, орысша айтқанда. Племянник, nephew. Nephew, племянник. Енді отбасылық қарым-қатынастар. Q, husband. Q, husband. Әйел, wife. Әйел, wife. Қызы, daughter. Қызы, daughter. Баласы, ұл баласы. Son. Ұл баласы, son. Балаларды қосып айтсақ, балалар, children. Балалар, children. Сәби, baby. Сәби, baby. Thank you everyone for listening. We hope you enjoyed our lesson. Достар, тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен бүгін біз отбасыға қатысты сөздерді үйрендік. Келесі кездескенше. Goodbye.